Қайырлы кеш, қымбатты көрермен. Енді жол полициясының қызметкері көлігіңізді себепсіз тоқтатып, тек құжат тексеремін десе, бірден шағым түсіре аласыз. Ереже бұзылмағаны анықталса, тәртіп сақшысының өзі жауапқа тартылып, тіпті қызметінен босап қалуы мүмкін. Парламент көлікті тоқтатуға және тексеруге негіз болатын нақты 8 себепті заңда атап жазып көрсетті. Сондай-ақ бұдан былай жол полицейінің сізден көлігіне отыруды өтінуі, не көлігіңізге кіріп өзі отыруды заңсыз. Сенатқа шақырылған уақыттан ертерек келген ішкі істер министрі әлсін-әлсін қол астындағылармен жол қозғалысы туралы заңға енгізілетін өзгерістерді пысықтап, тиянақтап қояды. Өйткені заң жобасында ереже бұзғандарға жаза барынша күшейтілді. Мәселен, кеше Оралда мас күйінде көлік жүргізіп деп ұсталған полиция қызметкері медициналық куәландырудан өтуден бас тартқан. Өйткені бұған құқылымын деді. Бүгін ұсынылған өзгертулер қабылданған жағдайда ешкімнің бұл шартқа мойын сұнбауына болмайды. То, что касается сотрудников полиции, есть установка нашего руководства. Если сотрудник полиции задерживается в нетрезвом состоянии, он однозначно должен быть уволен из органов внутренних дел. Второе. Значит, на сегодняшний день мы сняли эту коллизию. Если человек отказывается от освидетельствования, он точно так же на 3 года лишается прав. Жолдағы полицейлер бірнеше айдың ішінде түгел алкотестерлермен қаруланады. Сөйтіп жүргізушінің мас не сау екені тоқтатылған жерде небәрі 10 минутта анықталады. Мас күйінде рүлге отырғандар бірінші рет ұсталғанда куәлігінен 3 жылға айырылады. Ал үшінші мәрте мас ұсталса, куәлігін 10 жылға тапсырып, 30 тәулікке қамалады. Әрине, заң талабы бұл жұтпай орындалса. Өйткені 6 адамды қағып, біреуін жазым еткен жүргізушінің небәрі 40 күнге қамалып, ал абайсызда темекі тұқылын екі рет қоқыс жәшігінен қиыс тастаған студенттің бірден 30 күнге темір торға түскенін жұрт қызу талқылап жүр. Что в уголовном законодательстве также будет ужесточена ответственность. Если, допустим, водитель в нетрезвом состоянии совершает ДТП и будут жертвы, то ответственность многократно увеличивается по сравнению с нынешним кодексом. Не хочу забегать, это не моя компетенция, но также вопрос решается сейчас вот. Алайда Сенаттағы конституциялық заңнама, сот жүйесі және құқық қорғау органдары комитетінің төрағасы қоғам әлі талқылап жатқан Үсеновке қатысты қайта қозғауды қисынсыз көреді. Жәбірленуші айтып отыр, менің құқығым қорғалды. Маған оның жазасы керек жоқ. Маған ақысын төледі. Кезінде қазағымыз құн төлеуші еді ғой. Құнын төледі. Енді оны қайта-қайта көтеретін емес еді. Құжатта қарсы бағытқа шығып кетушілерге қатаң жаза қарастырылған. Ережені бұзып ұсталғандар 1 жылға куәліктен айырылады. Жылдамдықты белгіленген шектен асырса, қатты жүрген сайын ереже бұзушының қалтасы да қаттырақ қағылады. Өйткені айыппұлдар көлемі айтарлықтай ұлғайтылды. Бірақ мойынға алынған міндетті төлемді 7 күнге жеткізбей жабатын болсаңыз, айыппұлдың тек 50% төлейсіз. Межелі мерзімді өткізіп алсаңыз, толық төлеуге тура келеді. Жол қозғалысына қатысты мәселені небәрі 15 минут талқылаған Сенат негізгі заңға 25, ілеспе заңға бірден 34 өзгерту енгізіп, заң жобасын мәжіліске қайтарды. Ол жақта қызу қолдау тауып жатса, жаңа ережемен жүретін боламыз. Жамбулат Серікбай, Нұркен Тоқмұрзин, Информбюро, Астана.